Басы дауға қалып, 10 тәулікке қамалған әнші Әбдіжаппар Әлқожа желіде жаңа видео жариялап, ел назарын өзіне аударды. Бейне жазбада өнер иесі киімін өртеп жатқанын көруге болады. Әбдіжаппар Әлқожа қызу талқыланған видеосын инстаграмдағы парақшасында жариялаған. Онда темір жол бойында отырған әншінің киімін өртеп жатқаны көрініс тапты. Видео соңында шоу-бизнес жұлдызы қарбызды жарып, артынан оны жеп келе жатады. Күйін кештім мен бүгін, көк бөрілердің жаралы. Адым сайын аңдыған қақпаннан сирақ қанады. Арландарым атылып, бүрделер кезді даланы. Айналамның барлығы шибөрі болып барады. Балықтан тартқан әр итке көңіл бөлсең, сапарыңнан қаласың, деген жазба қалдырды өнер иесі. Айта кетерлігі, видеода әншінің өртеп жатқан киімі оның ұсталған сәтіндегі бейнежазбадағы киіміне ұқсайды. 6 шілдеде Әбдіжаппар Әлқожаның ұсталғаны туралы ақпарат тарап кетті. Өнер иесі құқық қорғау органы қызметкерінің заңды талаптарына бағынбағаны үшін 10 тәулікке әкімшілік қамаққа алынған. Оған қоса 11 шілдеде Әбдіжаппар Әлқожаның жаңа әні жарыққа шықты. Өнер иесі туындысы шыққанда қамауда отырған. Сіздермен болған жаңалықтар арнасы. Арнаға тіркеліп, жаңа жаңалықтармен таныс болыңыздар.